Саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша номер 13-ші дәріс тақырыбымыз сілтілі галоидты кристалдардың термостимуляцияланған люминесценциясы. Қарастыратын 4 үлкен сұрақтарымыз бар. Бірінші сұрақ: деформацияға дейінгі сілтілі галоид кристалдардың термостимуляцияланған люминесценциясы. Төмен температуралар бірігісті деформация кезіндегі сілтілі галоид кристалдардың термостимуляцияланған люминесценциясы. Екінші сұрағымыз: сілтілі галоидты кристалдардың термостимуляцияланған люминесценциясының жалпы заңдылықтары. Үшінші: қатты дененің люминесценциясы. Және сілтілі галоид кристалдардың автолокализацияланған экситондар люминесценциясының температураға тәуелділігі. Кристалдардың рентгендік люминесценциясын тіркеу кезінде иондайтын сәуле шығару электрондық қозулардың төмен концентрациясын түзетін сәуле шығару көзі ретінде қызмет атқарады. Бұл тақырыпты біз өткен сабақта қарастырдық. Бұл рентген люминесценция дедік. Жаңағы абсорбциялық спектроскопия құрылғымен рентген люминесценция, туннельдік люминесценция және термостимулды люминесценция спектрін тіркейміз дедік. Сонымен туннельдік және термостимулды люминесценция спектрлерін тіркеу және оның спектрлері үшін F-центрлердің жоғары концентрациясы және олармен қатар комплементарлық кемтік түстену центрлерін ВК, ВФ, ВКА центрлер, кретул жаңа түстену центрлерде отқанымыз, алу мақсаты мен кристалдардың X сәулелерімен сәулелендіруге ұзақ уақыт қажет. F дегеніміз бояу центрлері, және V дегеніміз вакансиялық түстену центрлер. Сілтілі галоид кристалдардың туннельдік люминесценциясын әлсіз интенсивтілігіне байланысты тек 4.12 кельвин кезінде тіркеу мүмкін болады. Бұл туннельдік люминесценцияға өте жақын орналасқан кристалдық тора қатысты әртүрлі заряды бар. Мысалы, F дегеніміз ВК жұптар радиациялық ақаулардың жауапты болуымен байланысты. Бірақ 80 кельвинде экс-сәулелерімен алдын ала серпінді кернеу белгілер кристалдардан жалғыз радиациялық ақауларды төмендейтін жоғары концентрациялары пайда болатын анықталады. Термоактивация спектроскопия құрамы бөлімі болып табылатын термостимуляцияланған люминесценцияның, оны біз әрі қарай ТСЛ деп атаймыз, эксперименттік әдісін физикаға академик Лучик Чеслав Брониславович енгізді. Олардың өлшеу реті келесі түрде. Біріншіден, кристалл төмендегі температураларға дейін суыйды және қарама қарсы зарядталған радиация ақаулардың жеткілікті концентрациясын жинау үшін осы тіркелген температуралар кезінде ұзақ уақыт иондалған сәуле шығаруымен сәуленеді, содан кейін сәулелену тоқталады. Осы кезде міне туннельдік люминесценция спектрлерін қарастырамыз. Осы процедуралардан кейін кристалл тұрақты жылдамдықпен F-центрдің термиялық бұзылуының температурасына дейін қызады. Мұндай кристалдың қызуы нәтижесінде төмен температуралардағы кемтік центрлердің боялуынан, жаңағы айтып кеткенде ВК, ВФ, ВКА центрлер термиялық бұзылу шегі бойынша олардың келесі миграциясы бар қатардағы делокализациясы және электрондық F центрі бар кристалдың сәуле шығаруымен жүретін рекомбинациясы болады.
ТСЛ қисығының максимумдық шыны, шыны берілген кристалдағы дәл центрінен бұзылық температурасы максимумен сәйкес келеді. Алдарыңыздағы мен келтіріп қойдым, өткен сабақта да бұны келтірдік, қарастырдық. Бұл стильді галот кристалдардағы спектрлік сипаттамасын өлшейтін тәжірибелі құрылғы. Қазірге енді қарастырып отырғанымыз термо стимуляцияланған люминесценция дейді. Термосимулянған люминесценция. Мына жерде қараңызда, жаңа осы құрылғы екі бөлікке бөлектедік. Мына жеріміз бұл спектралды канал, но интегралды канал дедік. Жаңа термостимулды люминесценцияны біз мына интегралды канал арқылы қарастырамыз. Алдарыңызда міне көрсетіліп айтылып кетіп отыр, қалай жұмыс жасайтынын. Және термостимуляцияланған люминесценция. Алдарыңызға тұрған калиброн кристалы үшін термостимуляцияланған люминесценция көрсетіліп тұр. Бұл жерде 80 келген температура изотозалық режимінде 1 сағат ішінде рентген сәулелерімен атқыланды. Калиброн кристалы. Сонда мына жердегі міне бірінші графигіміз мына пункттермен көрсетіліп тұрған. Бірінші графигіміз қысылмаған, до деформация деп айтамыз, қысылмаған түрде міне осындай графигін беріп отыр. Екінші мына графигіміз 80 келвин температурада қысылған кездегі, то есть деформация 2%-ға шейін барды, 2%. Қараңыздар, қандай өзгерісі бар. Мынау міне 1, мынау 2. Көрдіңіздер ме, пиктердің бәрі өсіп кетіп отыр, бірталай болып өсіп кетіп отыр. Және мына жердегі деформация болмаған кезде VF центрлер жоқ. VK центрі бар, бірақ кішкентай болатын. А мына жерде міне көтеріліп кетіп отыр. Және мына F центр дегенімізде өсіп отыр. Үшінші графигіміз мына жерде 500 келвин температурада қыздырғаннан кейін алдын ала деформацияланған және эксәулелендірілген калиброн және кейін 80 келвин температураға дейін салқындатылған. Мына үшіншісі. Бұл қыздырылған кездегі суреттері міне. Суреттегізде үшіншісінде қайтадан қалпына келіп жатқанын көріп отырсыздар. Енді мына жерде міне мына жердің бәрі ВК семейства дейді. ВК семейства деген мына жердегі міне ВК центрлер пайда болатын жерлері мынау нүктелер. Мына жердегі F штрих центр. Мынауымыз міне бром центрі. Пайда болып көрсетіліп жатыр. Және мына жерде қысқаша анықтама беріліп кетіп отыр. Келесі натрий хлор кристалдарының рентген туннельдік люминесценциясы. Бұл жерде де көріп отырғандай деформацияға дейінгі бірінші суретіміз деформация 0% деп айтаймыз міне. Көріп отырсыздар, иә, біріншісі. Екінші, 1 сағат кезінде деформация. 1 сағат кезінде рентген облучение бөлінген. Так, келесі екінші суретіміз мына жердегі мына натрий хлор кристалының термостимуляцияланған люминесценция қисықтарын деформацияланған 80 келвин кезінде. Мынау екінші қисығымыз. Келесі қатты дененің люминесценциясы. Люминесценция дегеніміз еске түсірейік. Люминесценция тепе-тең емес сәуленің. Бірілген температурада денесінің жылу сәуленуінен асып түсу және ұзақтығы жарқын тербеліс периодына қарағанда ұзағырақ. Сонымен қатар қозу әдістеріне байланысты.
люминесценция. Алдарыңызда мен бірталай түрлерін келтіріп қойдым. Фотолюминесценция. Қозу әдісі бұл жарық әсерден болады фотолюминесценция. Рентген люминесценция деген рентген сәулесінің әсерінен. Катода люминесценция дегеніміз бұл электрондар әсерінен. Келесі электролюминесценция дегеніміз бұл электроөрісінің әсерінен пайда болады. Радиолюминесценция электрондық ядролық сәулеленумен қозған кезде, мысалы сәулелену, нейтрондар, деформациялар кезінде сола шығарады радиолюминесценция дегеніміз. Химиолюминесценция дегеніміз бұл атыда айтып отыр өзінде химиялық түрлерлер кезінде пайда болатын люминесценция. Келесі триболюминесценция. Триболюминесценция бұл кейбір кристалдарды, мысалы квантты ысқылағанда және бөлгілегенде пайда болады триболюминесценция дегеніміз. Сонымен қатар жарқыраудың ұзақтығы шарты келесі түрде бөлінеді. Флуоресценция. Қараңыз, температура 10-8 секунд. Кешірсіз, температура ұзақтығы, уақыт ұзақтығы 10-8 секундта, 8 дәрежесінде секунд. Және екіншісі түрі бұл фосфоресценция. Фосфоресценция дегеніміз не? Онымен сіздер қазірді кездесіп, қолдануларыңызда мүмкін. Бұл люминесценция. Қозу аяқталғаннан кейін белгілі уақыт аралығында жалғасады. Бұнымыз фосфоресценция. Бұл ұзақтығы бойынша осы екі түрге бөлінеді люминесценциямыз. Қатты дененің люминесценциясы дейді. Бұл жерде біз қарайтынымыз люминесценттік талдау және люминесценттік дефектоскопия. Люминесценттік талдау. Бұл заттардың құрамын оның жарқылымен анықтау әдісі. Бұл әдіс өте сезімтал. Елеусіз қоспалардың болуын анықтауға мүмкіндік береді. Және биологиядағы, медицинада, тамақ өнеркәсібінде және тағы басқа ең жақсы зерттеулерде қолданылады. Люминесценттік дефектоскопия. Бұл машина бөліктері мен басқа да ұйымдарын бетіндегі ең жіңішке сызықтарды анықтауға мүмкіндік береді. Бұл люминесценттік дефектоскопия дегені. Яғни сабақтың аяғында мына үш сұраққа жауап берсеңіздер. Люминесценция дегеніміз не? Люминесценцияның қандай түрлері білесің? Және люминесценттік дефектоскопия нені анықтайды? Сонымен сабағымызды аяқтаймын. Сау болыңыздар.